Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Шығыс базарында санитарлық дәрігерлер А гепатитінің алдын алуға бағытталған арнайы рейд жүргізді. Қарағандылық екі әскери қызметкерді азаматтық жауапкершілігі үшін қорғаныс министрлігі марапаттады. Қоғамдық көлікте отыстанған жағдайда жолаушылар не істеу керек екенін білеме? Осы және өзге де сұрақтар бойынша бүгін қаламыздағы автобус бекеттерінде төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Шығыс базарында санитарлық дәрігерлер А гепатитінің алдын алуға бағытталған арнайы рейд жүргізді. Денсаулық сақтау басқармасының қызметкерлері саудагерлерді тазалық ережелерімен таныстырды. Атқамінерлер болса, қала тұрғындарына тек сертификатталған көкөністермен жемістерді сатып алуға шақырады. Қарағандыға жұмыс сапармен келген еліміздің бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин А гепатитінің пайда болуына байланысты жеміс көкеніс өнімдерін тексеру үшін шығыс базарына рейд жүргізілетін айтқан болатын. Алайда қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының қызметкерлері тексеруге еш негіз жоқ, тек түсіндірме жұмыстарын жүргізген абзал екенін айтты. Сатушылардың арасында және тұрғындардың арасында осындай инфекциялық аурулардың арасында соның ішінде вирусты гепатит А түрін алдын алуда санитар ағартушы жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Осы аурудың жұғу жолдары, осы аурудың болдырмау жолдарын қазір түсіндіріп жатырмыз. Шара аясында денсаулық сақтау басқармасының қызметкерлері сатушыларға негізгі санитарлық ережелері жазылған арнайы парақшаларды таратты. Вот, пожалуйста, памятка. Возьмите, вот памятка. Берите, берите, пожалуйста. Это памятка, прочитайте. Но первое, что вы должны в первую очередь делать, это, конечно, перед употреблением пищи. Вам нужно обязательно помыть руки тщательно, работать в перчатках, обрабатывать руки. Какие-то антисептики сейчас есть различные, местные такие. Можно брать и обрабатывать руки. Ал атқамінерлер болса, қала тұрғындарды көкеністер мен жемістерді сатып алу кезінде сақтықпен қарауды және сертификат көрсетуді талап етуге шақырды. Алайда саудагерлер мұндай өтінішке бас тартумен жауап берді. А у вас сертификаты есть? Можно их посмотреть? Нету сейчас. А почему нету? Там это шофер кабине. Ну, но это же не проблема открыть взять у шофера. Они нету же, квартиры же. А если человек пришел, потребовал у вас? Ну, дадим. Вы да. Вызываем их. Ну вот я сейчас пришла. Я не могу сейчас. Стоп, все утром пришли. Спите. Как вас зовут? Нет, это же не серьезный ответ. Вы же знаете, какая ситуация. И как сейчас вас зовут? Царит. Зачем? Не хочу. Қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің қызметкерлері профилактикалық шараларды ұстануға шақырды. Олар тазалықты сақтап қалу сияқты қарапайым әрекеттер вирустық гепатитті жұқтырудан сақтануға болатын тағы бір мәрте түсіндірді. Ажырқын Сесен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дүйсенбеков Камали Жұматайлы 2018 жылдың 1 ақпанында 94 жасқа қараған шағында көрнекі қоғам қайраткері, Ұлытан соғысының ардагері, Данқ орденінің толық иегері, еңбек ардагері Дүйсенбеков Камали Жұматайлы дүниеден озды. Камали Жұматайлының өмірі жарқында мағыналы оқиғаларға толы болды. 1942 жылы 17 жасында ол өз еркімен майданға аттанды. Сталинград пен Украинаны азат ету орыстарына қатысты. 1944 жылдың 6 мамырында Севастополь үшін шайқаста сержант Дүйсенбеков ауыр жараланды. Госпитальде жатып емделгеннен кейін оған 2 топтағы мүгедектік беріліп, соғысқа жарамсыз деп қайтарды. Үйге оралғаннан кейін Камали Жұматайлы Қарағанды қаласы кірпіш зауыты директорын орынбасары болып жұмыс істеді. Әр жылдары ол Қазақстан Компартиясы, Варашхилов аудандық комитетінің хатшысы, Жанарқа аудандық комитетінің хатшысы, Ауатком төрағасы, Шет аудандық партия комитетінің бірінші хатшысы болды. Жезқазған облысы полиграфия және баспа басқармасын басқарды. Сіңірген еңбегі үшін Камали Жұматайлы Октябрь революциясы, Еңбек Қызыл Ту, Құрмет белгісі, Құрмет орденімен марапатталған. Құрметті еңбек демалысына шыққаннан кейін ол қоғамдық жұмыстарға белсене араласты. Облыстық ардагерлер кеңесі президиумының мүшесі болды. Камали Жұматайлы Қарағанды облысының Жанарқа және Шет аудандарының Қарағанды қаласының құрметті азаматы. Тамаша адам, ақылшы тәлімгер, өз елінің патриоты,
Дүйсенбеков Камали Жұматайұлының жарқын бейнесі жадымызда мәңгі сақталады. Камали Жұматайұлымен қоштасу 2018 жылдың 3 ақпанында сағат 9:30-нан 10:30-ға дейін Станиславский атындағы театрда өтеді. Сағат 10:30-да қоштасу митингі басталады. Сағат 10:45-те жаназа. Камали Жұматайұлын Құрлыс кентінің жанында жерлейді. Сағат 1:00-де Ариста мейманханасында ас беріледі. Бүгін қарағандылық екі әскери қызметкерді азаматтық жауапкершілігі үшін қорғаныс министрлігі марапаттады. Оның бірі Қазыбек би аудандық қорғаныс бөлімінің кіші сержанты Зәуре Шахабаева, құдыққа түсіп кеткен кішкентай қыз баланы құтқарып қалған. Ал Октябрь аудандық қорғаныс бөлімінің басшысы Думан Бакиров болса, Қарқаралы жолында қалып қойған жолаушыларға көмек көрсеткен. Зәуре Шахабаева 90 айында Серік Сәпиев бокс кешеніне бары жатып, аулада оқыс оқиғаға кезігеді. Олардың алдында бір қыз бала кетіп бары жатыр екен. Ол бала абайсызда ауладағы беті ашық қармен жабылып қалған құдыққа түсіп кетіпті. Зәуре социал қызы жүгіріп барып, қыз баланың қолынан ұстап үлгереді. Содан кейін көмекке келген жұбай екеуі баланы құдықтан шығарады. Артынан жедел жәрдем полиция ата-анасы келіп, баланы алып кетіпті. Зәуре Шахабаеваны Қорғаныс министрлігі ел қорғаны медалімен марапаттады. 2,5 метр ма құдықтың несі тереңдігі, ішінде су бар, жаңарғы темірлер, темір лестница, соның неше түрлі нелер болды, жаңарғы бала ілініп қалған ба, үлгердім қолынан ұстап ішінен. Өзім жарты жинем су құдықтың ішінде болды, жаңарғындай. Сосын кейін жолдасымға айқаласам, жолдасым естілмейді, өйткені күлді сөзім құдықтың ішіне кетіп жатыр да, артымда келе жатқан жолдасым келіп, көріп жаңағы мен сондай жағдай жатқанымда. Екеміз баланы екі жақтан алып шығуға әрекет жасадық. Сонымен қатар Октябрь аудандық қорғаныс бөлімінің басшысы Думан Бакиров Қарқаралы жолында келе жатып, ішінде адамға толы автобусты көріп қалады. Жолаушылар таситын көлік жолда бұзылып қалыпты. Содан кейін автобустағы балалар мен әйел адамдарды жылы орынға жеткізеді. Нәтижесінде Думан Бакиров Қорғаныс министрлігінің мадақтамасымен марапатталды. Олардың жаңағы автобустары сынған екен, соляркаға. Ішінде әйелдер мен балалар болды. Сол балалар мен әйелдерді жаңағы шахтер демалыс орнына жеткіздік. Берген ел алдындағы антымыз бар. Сол меморумда басқа адамда болса көмек көрсететін. Жерлестерімізді Нұр Отан кеңсесінде Қорғаныс министрлігінің өкілдері марапаттады. Мұндай азаматтық істер жасау кейінгі жастарға үлгі өнеге дейді марапат иелерінің әріптестері. Жаңабек Наров, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қоғамдық көлікте от тұтанған жағдайда жолаушылар не істеу керек екенін білеме. Мұндай жағдайдағы қызыл жалын несімен қауіпті? Осы және өзге де сұрақтар бойынша бүгін қаламыздағы автобус бекеттерінде төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Жыл басында Ақтөбе облысында орын алған қайғылы жағдайдан кейін бүгінде жолаушы тасымалдаушыларды жауапкершілікке шақырып, темір тұлпарлардың техникалық жағдайын тексеру басты назарға алынған. Қоғамдық көліктердегі қайғылы жағдайлардың алдын алу шарасын жергілікті полиция қызметі мен төтенше жағдайлар департаментінің мамандары бірігіп ұйымдастырды. Жауапты орган өкілдері алдымен жолаушыларды тасымалдайтын қоғамдық көліктерді тексерді. Бұдан кейін қала тұрғындарына төтенше жағдай орын алған жағдайда не істеу керектігі көрсетілген анықтама қағаздарын таратты. Төтеншеліктердің сөзінше осы тексерісте 10-ға жуық қоғамдық көлікте от тұтану жағдайы орын алған. Қазіргі уақытта осы қыс мезгілі келгелі көптеген автокөліктерде жану оқиғалары пайда бола бастады. Осы 2018 жылдың басынан бастап 10-ға тарта автобус және автокөліктердің жануы тіркелді. Сол себептердің басты рөлі өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамағандықтан болып есептеледі. Шопырларға, жүргізушілерге айтарымыз, өрт қауіпсіздік ережелерін сақтаңыздар және техникалық байқаудан өткізулеріңізді сұраймыз. Бір ай көлемінде жүргізіліп келе жатқан тексеріс барысында қоғамдық көлік жүргізушілер тарапынан 226 құқық бұзушылық тіркелген. Тәртіп сақшыларының айтуынша темір тұлпарды тізгіндеп келе жатқандар көбіне ұялы телефонмен сөйлесіп, не болмаса қауіпсіздік белдіктерін тақпай жол қозғалыс ережесін бұзады.
Осыған байланысты жол полиция қызметкерлері қала тұрғындарын және көлік жүргізушілерін жеке бас қауіпсіздігі үшін тәртіпті сақтауға шақырады. Она проводится 22-го. Міне, бір ай көлемінде біз қоғамдық көліктерге тексеріс жүргізіп жатырмыз. Осы аралықта жүргізушілер тарапынан көптеген құқық бұзушылықтар болды. Біз осындай автобус атты тексеріс жұмыстарын жылда өткізіп тұрамыз. Бұл шараның басты мақсаты жергілікті халықтың қауіпсіздігін сақтау болып табылады. Мамандардың айтуынша, дәл осында жедел алдын алу шарасы жылда ұйымдастырылады. Осы жолға қоғамдық көліктерді тексеру жұмыстары 22 қаңтардан бастап 18 ақпанға дейін жалғасады. Айдар Дәуренұлы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды қалалық мешітінде имамдар қажылық сапары бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Биыл Қазақстан дін істері басқармасы жанынан Тауаф Тревел деген қажылық компания ашылды. Бұл компания қажыға баратын мұсылмандарды шариғат ережесі бойынша апарып алып келеді. Шара аясында мешіттің тазалық жұмысын жасайтын қызметкеріне демеушілердің қолдауымен кіші қажылықтың сертификаты тапсырылды. Мүфтияттың жанынан жарты жыл бұрын Тауаф Тревел компаниясы ашылған. Мұндағы мақсат қажылық компанияларды бірізділікке салу. Себебі жекеменшік компаниялар ақша табу үшін келеңсіз жағдайларға да бара береді. Тек коммерциялық мақсатты көздеген компаниялар мен қажылыққа барған адамдар да түрлі жағдайларға ұшыраған. Сондықтан алдағы уақытта басқа да қажылық компаниялар осы мүфтияттың жанындағы ашылған мекеме негізінде жасақталмақ. Қарағандыдағы мешіттердің бас имамдары жиын барысында жамағатқа қажылық міндеттерін түсіндірді. Үлкен қажылық Зулхиджа айында болады. Алла қаласа ол кезде біз және тоқталатын боламыз. Сол айға дейін бірақ умра қажылық, кіші қажылық болады. Сол кіші қажылықты халыққа насихаттап жатырмыз. Ол жаңағыдай Қазақстан мұсылман діни басқармасының аясында ашылған Тауаф Тревелмен барса, шариғат талаптарына сай келеді және сол Құранда сүннетте нұсқағандай адамдарға сондай жасалынады және адамдар сол басқа компанияларда осыдан үлгі алып бәрі бір ізділікке салатын мақсатта ашылған бұл. Дәмелі Ошақбаева 30 жылдан бері Қарағанды қалалық мешітінде тазалық жұмыстарын жасайды. Көп балалы ана осы жылдары мешіттің кір қоңыстан таза болуына аянбай қызмет жасап келеді. Өзгелермен қатар еңбек етсе де өз ісіне адал Дәмелі апаны мешіттің демеушілері умра қажылығына баруға 1400 ақш доллар көлемінде қаржылай қолдау көрсетті. Сертификатты Қарағанды облысының өкіл имамы Дәмелі Ошақбаеваның баласы Нұрсұлтанға табыстады. Дәмелі апай бәрі танисыздар осында жүреді. Мешітке күнім келгенде дейді ғой осы. Ол кісі Алла разы болсын өте сондай бір тақуа кісі міне Алла тағаланың рахмы сол кісіге түсіп тұр екен қабыл болсын иншалла. Имамдардың айтуынша Зүлхиджа айында қажылыққа бару үшін оның алдында умра кіші қажылыққа барған дұрыс. Онда барған адамдарға қатаң талап қойылмайды. Тек бұл сапарда адамдар тиісті міндеттерді орындап үйренеді. Ал содан кейін арнайы қажылыққа барып қажетті парыздан құтылуға болады. Жаңабек Нар, Сергей Васакосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық олимпиаданың қалалық кезеңі өз мәресіне жетті. Оқушылардың шығармашылық қабілеттерін дамыту, теориялық білімдерін жетілдіру, дарынды балаларды анықтаудың мақсат тұтқан бұл білім додасында озық ойлы оқушылар анықталды. Дарынды балалармен бірге ата-аналарға да дипломдар табыс етілді. Енді наурыз айында болатын республикалық олимпиадада олар өз бақтарын сынамақ. Сабина Әміртай, номер 92-ші мектеп гимназиясының 11-ші сынып оқушысы. Пәндік олимпиадаға қатысып жүргеніне биыл 4 жыл болады. Ол гуманитарлық бағытты таңдаған және тапсырған пәні орыс тілі. Бүгінде бірінші орынға ие болып, дипломмен марапатталды. Сондай ақ анасына да алғыс хат табысталған. Енді наурыз айында өтетін республикалық олимпиадада өз бағын сынамақ. Ең бастысы өз біліміне сену дейді жастарын. Ең бастысы ол өз біліміне сенімді болу. Осы биылғы жылы мен ата-анамды құрметтеп, оған диплом сыйлап, осындай жағдай жасағандарына мен өте қуаныштымын. Және мен үшін, және менің отбасым үшін бұл үлкен құрмет. Сондай-ақ нөмір 93 мектеп гимназиясы 2 жыл қатарынан үздік олимпиада командасы аталып келе жатыр. Дарындыларды даралайтын сайыс 15 пән бойынша өтті. Биылғы қалалық білім додасына 45 оқушы қатысып, оның ішінен 37-сі жүлдеге ие болған. Ең жоғары баға алған 5 қатысушы республикалық кезеңге жолдама алады. Осындай жетістікке жетіп, оқушыларымызды жан-жақты дамытуға барлық жағдай жасалынған дейді мектеп директоры.
Во-первых, біріншіден біздің гимназияда барлық жағдай жасалынған. Әрине, ең бастысы жоғары білімді педагогтар жұмыс атқарады. Олардың дарынды балармен жұмыс жасайтын өз әдістері бар. Және де өз тәжірибелермен, қала мұғалімдермен семинар кезінде бөлісіп отырады. Ұстаздар қауымы жас дарындылар облысымыздың елімізді мәртебесін халықаралық деңгейде арттыратына және үздік нәтижеге қол жеткізетіндеріне сенімді. Олар алда болатын сайысқа сәттілік тіледі. Сондай ақ қалалық олимпиада жеңімпаздарымен қоса ата-аналар да дипломдармен марапатталды. Әжірқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облысымыздағы бейнелеу өнері музейінде жас суретші Александр Клоковтың алғашқы жеке көрмесі ашылды. Өнер иесі креативті ойын және өз шығармашылық қолтаңбасын таныту мақсатында заманауи картиналарын ұсынды. Автордың қылқаламынан туған 30-дан астам туынды жұрт назарына қойылған. Александр Клоков не бәрі 20 жаста. Осы уақыт ішінде жас дарын суретшілер одағының орта және жас буын көрмесіне қатысып та үлгерген. Сонымен қатар Шабыт халықаралық фестивалі мен жас энергиясы атты графиттер байқауында өз бағын сынаған. Бүгінде автордың қылқаламынан туған 31 туындысы жұрт назарына ұсынылып отыр. Ол онда скетчинг бағытын ұстанған. Қазірдің өзінде Қарағанды, Алматы тіпті Мәскеу қаласынан тапсырысқа ие болуда. Алдағы уақытта жұмыстарымды Қазақстанның басқа да қалаларында көрсету жоспарда, дейді қылқалам шебері. Если выставка выстрелит у меня, всем понравится она. Егер көрме халыққа ұнап жатса және жақсы пікірлер болса, онда Астана мен Алматы қалаларына баруды жоспарлап отырмын. Ол жақта да өнерге ерекше қызығушылық танытады. Ең басты мәселе ол адам жинау, олардың қызығушылықтарын ояту. Сол себептен де халықтың оның бағасы маған ауадай қажет. Скетчинг бұл тез сурет салу техникасы. Ағылшын тілінен аударғанда этюд нұсқа дегенді білдіреді. Мысалы, автордың мына туындысы саяхатта өмір сүр қуан деп аталады. Ол мұнда маркер түрлі түсті бояуларды қолданып салған. Сондай ақ көрмені тамашалауға автордың достары, туған туыстары мен қарағандылық жанкүйерлері жиналды. Олардың қатарында елімізге белгілі суретші Кәрпек Күйіков те бар. Ол өз тарапынан өнер иесіне сәттілік тіледі. Александрдың анасы Светлана Клокова кенже ұлдарының бұл өнерін толықтай қолдайтынын жеткізді. Бүгінгі күн мен үшін өте ерекше. Ұлымның осыншама адамды жинай алғанына мен қуаныштымын. Саша кішкентай кезінен сурет салады және біз тұратын үйдің жанында өнер мектебі орналасқан. Ол да бір септігін тигізді деген ойдамын. Маған қазіргі жастар ұнайды, себебі алға қойған мақсаттарына жетуге еш қорықпайды. Автор өзінің бір туындысын музей қорына табыстауға уәде берді. Айта кетерлігі, көрмеге қойылған суреттер сатылады. Бағасы 3000-нан 15000-ға дейін. Көрме 10-шы ақпанға дейін жалғаспақ. Әжірқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Сондай ақ жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан қарай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.